Сәлем достар, сіздермен бірге мен Мадина. Ағзадағы бүкіл өзгерістер нені білдіреді? Адам бойындағы кез келген өзгеріс оның ағзасында болып жатқан құбылысты білдіретіні айдан анық. Соның ішінде қазіргі маусымда жиі байқалатын мына өзгерістерге ерекше мән берейік. Аяқтың ісінуі. Үнемі аяғыңыз ісініп жүретін болса, бұл вена қан тамырларының тарылуы болып табылады. Мұндай болғанда дереу емханаға көріну керек. Әйтпесе, өкпе қызметін төмендеуі сияқты ауруларға соқтыруы мүмкін. Қолдың терлеуі. Қолға пең жүрсеңіз де, саусақтарыңыз ауырамаса да қолдың терлеуі денсаулықтың дұрыс емес екендігін білдіреді. Әйелдерде алақан және дене қызуы, терлеу ахуалы байқалатын болса, демек бұл бүйрек қызметінде бір мәселе бар екендігін айқындайды. Көру қабілетінің төмендеуі. Көзі бұлыңғырланып, көзі құрғап, анық көре алмау сияқты көру қабілетінің төмендеуінің белгісі болса, бұл бауыр қызметінің нашарлауынан хабар беріп отыр. Тамаққа деген тәбеттің күрт артуы. Қанша көп тамақтансаңыз да, салмағыңыз төмендеп кетсе, немесе су ішкен сайын кіші дәретіңіз көп келсе, бұл диабет ауруының белгісі деген сөз. Асқазанның сазып, қатып ауруы. Егер сізде бұрыннан асқазан ауруы бар болып, енді асқазаныңыз қайталай ауырса, бұл қарапайым асқазан ауруы екен деп шатастырып алмаңыз. Әдетте жүрек ауруын туындататын асқазан ауруын асқазан қатты ауырып кетпейді. Тек қарныңыз ашқандай сезінесіз. Кейде жүрегіңіз аздап айниды. Бұлар жүрек ауруын қозғайтын асқазан аурулары. Абай болыңыздар. Сілекей ағу. Көптеген адам ұйықтағанда аузынан сілекей ағады. Олар басқалардың көріп қалуынан ыңғайсызданып, бұл жағдайды көбіне айтқысы келмейді. Бұған сәл қарауға болмайды. Бұл жүйке жүйесінің тозғандығынан деректер береді. Сіздермен бірге болған мен, Мадина.